айтпақшы жыл басталғалы бері конституциялық реформамен қатар айтылып келе жатқан бір жаңалық бар ол сирия келіс сөздеріне астананың арқау болуы яғни бұған дейін тіресіп келген тараптар алғаш рет қазақ шаңырағында жиылып тілдесті бұл үлкен жеңіс әрине өзімізге өзіміз берген баға емес көз сыншылардың сөзі бол. бұл сириялықтардан сұрасаңыздар айтады ол отырыстардың маңызы зор болғанын белгілісі сол текетірес тоқтаса екі үш ай тіпті екі жыл бойы соғыссыз келіссөздер өткізуге болады астанада Астана бұл басқосу женевадағы келіссөздерге негіз болды және онда қабылданатын құжаттарға зор септігін тигізді қазақстандық достарымызға алғыс айтамын Науырыз айында астана процесінің кезекті отырысы өтеді деген ақпар бар сириядағы оппозицияның өкілдері үкімет мүшелерімен бетпе бет жүздесуге ыңғай танытып отыр ендеше алдағы жиынның жөні бөлек болуы бегі ықтимал қауіпсіздік ісінде қарап қалмай қам қылғанымыз жаһан жұртының жанына жағат. демек дәл қазіргі сәтте әлемнің назары бізге ауып тұр деген сөз ал елде технологиялық және саяси жаңғырудың қатар жүзеге асып жатқанын ескерсек реформалардың бүге шүгесін өзгелердің біліп отырғаны өтіргемес. бұл бізге деген сенімді бір елі арттырмаса азайтпайды елбасының арағайындық қылудағы еңбегін қоңсылас көршінің басшысы да бағалады алматыға келген сапарында